Олар бізге ашық аспан сыйлады. Тек майдангерлер қатарының жыл санап сиреп бара жатқаны өкінішті. Солтүстік Қазақстан облысында небәрі 53 ұлы отан соғыс ардагерінің көзі тірі. Женістің 75 жылдығын биыл олар қазіргі жағдайға байланысты жылдағыдай көпшілікпен бірге атап өте алмайды. Десе де қариялар әсте ұмыт қалған жоқ. Қарттар мейрам қарсаңында құттықтаулар мен сыйлықтар қабылдауда. Тілшіміз Саят Ермек жалғастырады. Ардагерлер азайып бара жатыр. Өкінішті әрине, ұлы жеңістің 75 жылдығына көбі жете алмады. Ал жеткендері құрметке бөленуде. Майдангер Николай Деминді есіл су құттықтай келді. Соғыстан аман оралған ол осы кәсіпорында талай жыл талмай еңбектенген. Мы вас никогда не забываем. Да. И в преддверии такого большого праздника, да, 75-летия. И в связи с карантином, вот, вам немножко решили оказать социальную помощь. Пакетте шамалы азық-түлік, ал ақ конвертте қаржылай көмек. Мұндай алғыс әрине теңіздегі тамшымен тең дейді есіл сулықтар. Тек ардагер үшін бастысы базарлық емес, ілтипат мен ықылас. Қырықбірде қырғи қабақ соғыс басталғанда Николай Деумен бұған асық атпаған 16-дағы Петропавлдық бозбал еді. Фронтқа ол кезде 17 жастан қабылдайтын. Тек отан қорғауға деген ұмтылыс бұл шектеуден күштірек болса керек. Мы тебя не можем призвать, потому что мы призываем только 17-летних. 17-ге толмайынша алмаймыз деді. Ал мен соғысқа барғым келеді деп тұрып алдым. Ол кезде комсомол болдық. Отан қорғау үшін фронтқа сықтық. Ол майдан шебіне ерікті ретінде аттанды. Ардагермен бір сағаттай әңгімелестік, майдан туралы естеліктерге толы бір сағат. 90-да алқымдаса да бәрі Николай Ивановичтің есінде. Алматы түбінде қолына алғаш қару алғаны, Беларусьті азат етуге қалай аттанғаны, барлаушы кейін танкист болғаны, фашистпен тұңғыш бет-бет жүздескені. Смотрю, передо мной поднимается здоровенный такой немец, полный такой. Я к нему подскочил, он сразу хандыхок. Гитлер капут, Гитлер капут. Хан дұрыстар, ең мұңды естелік дейді қария. Оның сұхбатын тәржімалауға батпады. Майданды көзбен көрген адамның эмоциясын ешбір дубляж жеткіз алмай. Латвия даласындағы ұрыстардың бірінде ардагер алғашқы жарақатын алады. Көбатыстың бірінде дәл жанына снаряд түсіп, ұшқыны иығына қадалған. Үстінде қанға боялған гимнастерка, ал жанында қаза тапқан жолдастар. Я голову поднял посмотреть на лейтенанта налево. Солға қарасам, снаряд сынығы қасымдағы лейтенанттың бас сүйегіне қадалып тас талқанын шығарыпты. Мен есеңгіреп тұрып қалдым. Қанша қызметтес достарымнан айырылдым. Тіпті еске алғанда жанын қиналады. Ұрыс даласына қарасаң, жараланған, қаза тапқан жүздеген дене жатады. Соғыс осынысымен қорқынышты. 4 жыл ішінде миллиондаған жазықсыз жауынгер жан тапсырды. Ал 45-нің көктемінде көптен күткен жеңіс. Оны танкист Николай Иванович Балтық теңізінің жағасында қарсы алған. Ой, как начали, то все кричат, ура, хватает, из автомата лупим. Кто заскочил в танк из пулемета, стреляет кверху. А командир полка кричит, только из пушек не стреляйте, остальное все можно стрелять. Можно стрелять. Радость такая была. Как мы ждали этот день. Этот день мы приближали как могли. Ол бақыт сәтке бұйыл тура 75 жыл. Тек мерейтойда ардагер ата бұйыл үйінде қарсалуға мәжбір, себеп айтпаса да белгілі. Соғыс альбомы сансыз фотосуреттер, тіпті өзі тізгіндеген танкының макеті. Шағын ғана пәтерінің бір бұрышын Николай Иванович елбасына күн туған бұл кезеңге арнаған. Ең қызығы, майдан жылдарындағы суреттердің жанында қарияның кімдер үшін ұрысқа түскенін еске салып, үрім бұтағы немере шөберелерінің де фотолары ілініп тұр. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.